Yargı. Эфирде Жекпе-жек. Ток-шоу жүргүзүүчүсү Ринат Думанұлы. Европалықтар 60-70-ке таянғанда туған балаларынан бөлек тұруға тырысады. Ал АКШ-та зейнет жасындағылардың жартысынан көбі қарттарға арналған интернат үйлерді паналағанды жөн көреді. Солай істейді де. Сондықтан бұл нарық Америкада өте жақсы дамыған. Тіпті ол жақта туған қызы туған анасына қартайып белі бүгілмей жатып ақ қарттар үйінде тұруға сертификат сыйласа, анасы сол сыйлыққа төбесі көкке жетіп қуанатын деңгейге жеткен. Бұл жайт қазір бізді, қазақтарды таңғалдырмайды. Ақсақалды әкені де, ақжаулықты ананы да ұл қызы өзі апарып табыстап жатыр қарттар үйіне. Соңғы статистика бойынша республика аумағындағы қарттар үйінің саны 60-қа жеткені көрсетілген. Сол интернат үйлерде 7000-ға жуық қария өмір сүріп жатыр. Сонымен бүгінгі тақырып қарттар үйі қажет пе? Назарымыз экранда болсын. Бүгін қоғамның өзекті мәселелерінің бірі қарттар үйі. Қарттар үйінде көз жаудырған қариялар. Осы мәселе төңірегінде пікір өрбіту үшін мен бүгінгі жекпе-жекке қарттар үйінің директоры Кенжебулат Бәпш мырзаны шақырамын. Мынау қарттар үйінің мәселесін өздеріңіз білесіздер, ол мынау қоғамның бір үлкен енді былай қарасақ жарасы. Бірақ та қарттар үйінің қазіргі уақытта өзінің деңгейі, өзінің орны бар. Сол бүгінгі жекпе-жекке тілеген Садықұлы мені шақырған екен, мен сол жекпе-жекті қабыл аламын. Бүгін жекпе-жекке шығатындар Кенжеболат Бәпішев. Астана қаласы қарттар мен мүгедектерге арналған медициналық әлеуметтік мекемесінің директоры. Тілеген Садықұлы. Тарих ғылымдарының докторы, профессор. Қош келіпсіздер мырзалар. Тілеген мырза, осы жекпе-жекке ұсыныс тастаған сіз болатынсыз. Тарихқа үңілсек, тіпті өз халқымызды айтпағанда, түбі бір түркі жұртында, мұсылман бауырларымызда ата-аналарын қарттар үйіне өткізу деген факт тарихта болмаған. Бірақ жаңа ғана статистиканы айтып өттім, бір ғана біздің елімізде 60 қарттар үйі бар екен. Онда 7000-ға жуық аталар мен әжелер бүгінде күн көнелтуде екен. Біз неліктен осындай жағдайға жеттік? Және сіз неліктен қарттар үйі қажет емес деген позицияны дәлелдеу үшін келіп тұрсыз? Бүгін өзекті мәселе талқыланып отыр деймін. Бұл қоғамның барлық мүшелерін жасты да, орта жастағылар да, үлкен қариялар толғандыратын мәселе. Қазақтың өткен тарихына көз жүгіретін болсақ, анасын жесіретпеген, жетімін баласын жетім етпеген, қариясын ардақтаған. Осы бір ұғымды, жетім жесір деген ұғымды бізге алып келген кешегі Ресейдің отарлық саясаты, одан кейін кеңестік саясат. Кеңестік саясатта қарттарға біз құрмет көрсетеміз, солардың жағдайын жасам деген желеумен осы қарттар үйі дегенді ашты. Ал мұның әр жағында түп тамырында біздің ұлттық этностық болмысымыздың өзімізге тән құндылығын жоюда болып табылады деп есептеймін. Сондықтан да бұл мәселені біз қазіргі уақытта Қазақстанның осындай бір кемелденген өскен уақытында көтеруге тиістіміз. Мен мысалы бүгінгі жекпе-жекке Кенжеболат мырзаны шақырған уақыт, жаңа өзіңіз айтқан 60-тан астам қарттар үйін, онда амалсыздың күнін көшіп жатқан 7000 қарияны бірден үйіне таратып жауып тастады деген мәселені көтеріп отқам жоқ. Бұл жерде үлкен әлеуметтік мәселелерді қарау керек. Ол 7000 адам қандай себеппен ол жерге барды? Егер де жақыны жоқ, жаңғыз өзі қалған, ешқандай туысы көмек көрсетіп болмайтын қарт ана, қарт әже болатын болса, оның жағдайын түсінуге болады. А егер де баласы үлкен қызметте болмайтын, жағдайы жақсы, мүмкіндігі бар, келінімен баласы емес, қызымен күйеу баласы, баланы апарып қарттар үйіне болатын болса, мұны қалай түсінеміз? Жаңа қазақ құндылығы қайда? Кешегі біз қартты құрметтеген түсінігіміз қайда деген ой туады да. Міне, мемлекет әрине өзінің адамдарын, оның ішінде қарияларды еңбегін жіберген шуақта тастамайды. Бірақ дегенмен де біз ойлауымыз керек. Ай, қалай істейміз? Сіз Европаны айтып атсыз, Америка құрама штаттарын айтып атсыз. Бізде 16-17 миллион Қазақстанның халқының 10 миллион қазақ. 10 миллион қазақ өзінің жаңағы қартын, атасын, үлкен қарияны, әжесін сақтай алмайтын болса, онда не болады? Сонда түсінгенім, қарттар үйін жабу керек. Егер
қарайтын баласы мүлдем қандасы жоқ болса, ол жағдай түсінікті. Ал егер балалар ұрпағы болса, онда олар өзі бағу керек дейсіз ғой. Олар мүмкін жазалау керек шығар. Біз енді тәрбие, ұлттық құндылық деген дұрыс, бірақ нақтырақ айтайықшы. Жекпе-жекте нақты мәселе көтерілу керек. Мәселе оларды жазалап, сіз еш уақыт көзін жеткізе алмаймыз. Менің ойым мынау, бірінші кезекте жаңағы өзіміздің ұлттық менталитетімізді кешегі жаңа айтқан бір кезеңде жоғалтып алғанымызда болып отыр. Біз мына батысқа қарап, немесе мына нарықтың қиындығын желеу өтіп 90-шы жылдарда алға тартып соған кетіп қалдық. Біз енді қазірден қайтып ойлануымыз керек. Сол ұрпақтың, егер бүгінгі ұрпақтың өзінің ата-анасын сондай қарттар не болса, одан оның даудан туатын ұрпақ не болады? Жақсы, Тілеген мырза түсінікті енді. Кенжеболат мырза, сіз не дейсіз? Бұл кісі айтады, қарттар үйі керек жоқ дейді. Бізде бұл тарихымызда, қанымызда болмаған нәрсе дейді. Егер қарайтын мүлдем балалары жоқ болса, ол жағдай түсінікті дейді. Егер бала шағасы болса, қарттар үйін жабайық, өздері бақсын, тәрбиені өзгертейік деп отыр. Бұл мүмкін бе дәл қазіргі уақытта? Тілеген мырза, мен сізбен келісетін бірақ жағдайым. Иә, қарттар үйі бұл қоғамның тағдыры. Бірақ та бүгінгі жаңа сіз айтып кеттіңіз тарихты. Тарих өте жақсы сарапталған. Бірақ та сол бүкіл Совет одағының кезінде біз бір мемлекет боп тұрдық. Тәуелсіздік алдық. Бірақ та біздің егер де осы 17 миллионның барлығы қазақ болса, онда сөздің басы басқаша болатын еді. Міне бүгінгі күні біз елбасы да айтып отыр. Осы 130 ұлттың өкілдерін біз бір тәрбиемен, бір саясатпен қазір елімізде ұстап отырмыз. Ең бірінші қазір елбасы қойған саясат ол мынау ұлт аралық татулық. Бірақ та енді міне қарттар үйінде бүгінгі күні 320 адам. Оның 120-сы мүгедек, бірінші, екінші топ мүгедектер. Сіз басқаратын қарттар үйінде? Иә, біз басқаратын қарттар үйінде. Бірақ та сол бүгінгі күні қажеттілігі бар ма жоқ па деп айту өте ерте. Өйткені бүгінгі күні қарттар үйінде қажеттілік туып отыр. Ол жаңа айтып өттік қой, ол жалғыз ғана жетім жесір емес. Қазіргі уақытта мынау біз халықаралық стандартқа көштік. Өйткені біз бір мемлекет боп бөлек тұрсақ, расында да қарым қатынас болмай, онда біз айтар едік. Иә, біздің мемлекетте қарттар үйін жабу керек, міндетті түрде. Бірақ та біз көп ұлтты мемлекет болғаннан кейін, қазіргі уақытта 60% басқа ұлттың өкілдері. Қарттар үйіндегі қазақ ұлты өкілдерінің саны өсіп келе жатыр ма, жоқ кеміп жатыр ма? Қазіргі уақытта өсіп келе жатыр. Міне мәселе сонда. Не дейсіз? Сіз мына жерде жаңа ұлтаралық қарым-қатынас бүйрегі араластырмаңыз. Оның ешқандай қатысы жоқ. Егер қажет дейтін болсаңыз, мен бұл жерде қазақ ұлтының өзінің болмысын ішкі дүниесіне байланыстырып айтып жатырмын. Егер де барлық Қазақстанда тұратын қазақтар, басқа ұлт өкілдері Қазақстанның дәстүрі салтын мойындайтын болса, ол бәрімізге тиісті. Бұл жерге ұлттық қарым-қатынас шындай қатысы жоқ. Бұл бірінші айтатыным. Екінші айтатыным, өзім халықаралық стандартта сонда Америка Құрама Штаттарының, Еуропа елдерінің қалай болса солай қайталансын деген түсінік жоқ. Біз қалай болған уақытта тәуелсіз қазақ мемлекеті болғаннан кейін мына мемлекет құраушы титулды ұлт қазақ ұлтының болмысын өзінің ерекшеліктерін қашан сақтауымыз керек. Қараңыз. Жаңа айттым басында, мүмкін басында сонда қиындық кезеңде болған шығар. А қазіргі заманда мынандай мүмкіндіктің болып жатқан заман. Не басымызға күн түсті? Сіз айтасыз, егер де мысалы үшін 90-шы жылдары саны мынандай болды, бүгін біртіндеп азайып келе жатыр десе, мен түсінер едім. Яғни балалар түсінді, қазір мүмкіндігін жасап, әкесін, шешесін, үлкен қарияны күтейін деп отырған шығар деген ой келеді. Ал керісінше өсіп барады. Яғни біз жаңағы өзіміздің қанымызға сіген үлкенге, қарияға құрметті ұмытып барамыз. Үлкен тұрып кіші сөйлегеннен безбен қазір. Өсіп бере жатыр. Сіз жауап тастайық керек емес дейсіз. Мен бірден жауап тастайық деп отырған жоқпын. Бірақ енді қарттар үйі қажет емес деген пайызға шығып тұрсыз ғой. Жарайды, болашақта жабайық. Бірақ жаңағы 7000 азаматтың болашағы не болады? Ертең қаңғы бастаған қатар көбейіп кетпей ме? Ринат, былай. Мен оларды тағы да сіздер менің айтқанымды дұрыс қабылдаңыздар. Мен ол жаңағы 7000 адамды бірден шығарып тастады деген басында айттым. Ондай мәселе қойып отырмын. Туған туысқандары барларды алып кетейік дедіңіз. Біз бұл
Біріншіден мен түсіне бір күннің шаруасы емес. Мені ойландырып, қатты қинап тұрған мына Кенжеболат мырзаның айтқаны, яғни қарттар үйіне беретін қариялардың саны өсіп келе жатыр деп отыр. Оның ішінде өзіміздің қазақ ұлтының өкілдерінің өсіп келе жатыр дегені мен қиналып отыр. Яғни бұл белгілі бір сондай тәртіпке дәстүр деп айтпай-ақ қой. Оған несі қиналасыз? Енді ол тарихи бүгінгі өмірдің фактісі, шындық. Сіз айтып отырсыз, қарттар үйі керек емес дейсіз. Жарайды, болашақта, иә, болашақта. Қандай балама ұсынасыз? Ол қарттарды біз не істейміз? Мүмкін кейбір елдерде бар екен, күндізгі қарттар үйін әкеп, балалар өткізеткенде кешке алып кетеді екен жұмыстан келгенде. Сіз енді оны неге сіз байланыстырып айтыпсыз? Анау қызметтен қол тимейді, соған қарауға мүмкіндік жоқ деген мағынада айтып отырсыз ғой. Таңертең апарып кешке алып қайтатын балабақша емес қой. Енді қараңыз, мен өз өмірімнен сізге бір мысал келтірейін. Ұлсат болса, менің анам биыл осы сәуір айында 103 жасқа келіп қайтыс болды. 80 жасына дейін өзін тірі. Рахмет. 80 жасына дейін 70-ден асқан тіршілігін жасап, содан бері біздің қолымыз 30 жылдан артық қолымызда болды. Менің жұбайым осы үйде отырған үй несі адам емес, ғылым докторы, кафедра меңгерушісі, бірге қызмет істейміз. Біз таңертең кетеміз, кешке келеміз. Бірақ арасында уақыт тауып осының тамағын күтімін берудің арқасында Құдайға тәуба, біз осы уақытқа дейін алып келдік. Немене басқа жұмыс істейтін адамдардың сондай мүмкіндігі бар ма? Қазір екінің бірі мысалы үй жинайтын, үй шаруашылығын істеп беретін адамды жалдайды. Егер де үйіндегі ата-анасы үлкен қарт қария қиналып жатса, қасына біреуді қойсын. Мүмкіндігі болмайтын, менің мысалы онда жалдауға мүмкіндігім болған жоқ, енді өзінің қажеттілігі болған жоқ. Мысалы біз сияқты жұмыс істесін. Мәселе сонда. Қаладағы үйінде бірнеше ит мысық бағып отқан адамдар да бар ғой, қанша мақсат жұмыс істеп отыр. Отқанның орнына ата-анасын бақсын. Келіп, өкініп, мен қателестім деп алып кетіп жатқан балалар. Мырза, мен сізбен бір жағынан келісем, екінші жағынан мен сізге қарсы сөз айтамын. Неге қарсысыз, соны айтыңызшы? Неге қарсымын? Жаңа сіз айтып отырсыз. Иә, менің анам да 100-ге келіп қайтыс болды. Менің атым Кенже болады. Мен кенжесімін. Өз қолымда сол кісіні асырап, сол кісіні қызмет істесек те, жаңағы сіз айтқандай бағып отырдық. Бірақ та сіз қазір айтып отырсыз, сол бүгінгі қарттар үйіне әке шешесін апарып отырған жастар, ол біздің тәрбиелеген жастар. Біз тәрбиелеген, біздің қоғамның мүшелері. Сол кезде сол тәрбиені біз қайдан бастадық? Иә, совет үкіметі кезінен бастадық. Бүгінгі сол совет үкіметі кезінен тәрбие алған балалар әке шешелерін апарып атыр. Бүгін иә, сіз айтып отырсыз. Яғни сол кеңестік дәуірдің әсері ғой, мойындап отырсыз ғой. Енді ол әсерді. А біз тәуелсіздік заманда ол солай болды, енді солай бола береді. Неге мойындауымыз керек? Біз айтуымыз керек қазір бүгін. Бүгінгі жастардың көзқарасын өзгертуіміз керек, біздің айтайық дегеніміз. Қандай тәрбие беріп отырмыз? Сіз міне ғылым кандидатсыз. Мен өз шәкірттеріме айтамын, ата-анаңды құрметте, сол кісінің әруақ қолдап жүрген қазақтың сөзі ең бірінші кезекте. Еш уақыт мен мысалы анамды айтқан оқты мақтан үшін айтпаймын. Үлгіретінде соларға сабақ болсын деп айтамын. Сондықтан сіз ол кеңестік дәуірде алған психологияны қазір сол қала береді деген ойдан арылыңыз. Тәуелсіздік заманды, кеңестік заманды ұмытыңыз. Біз ұмытуымыз керек, біз жастарға айтуымыз керек. Біз сенің көзқарасың қазір басқаша болу керек деп айтуымыз керек. Мырза, тарихты бір күнде өшіруге болмайды. Мен ойда айтып отырған жоқпын сізге. Мырзалар, біз енді тарих туралы, өткен шақ, болашақ, келешек туралы сөз қозғау өте оңайдың оңай. Бүгінгі өмірге оралайықшы. Мысалы, Кенжеболат мырза, сіздің бір әріптесіңіз кезінде Қызылордада қарттар үйін басқарған бір азамат мынандай бір пікір айтыпты. Қарттардың өздерінің де кінәлі болатын тұстары көп ақ дейді. Мәселен, кейбірі жас кезінде кезбе болған, қыдырған, талай әйелді талақ етіп, шақалағын шырылдатып тастап кете барған. Енді есейген соң сол ұл қыздар көкелерін көргісі келмейді. Сол үшін де жіберіп жататын сәттер болады. Сол кісілердің өзінің де кінәсі болатын сәттер кездеседі дейді. Міне, ол рас. Ол міне дәлел. Бізде қазіргі тұрған қариялар мен әжелердің сол нағыз сол, мен де соны айтып ылғи дәлел деп жүрем. Ол биологиялық әке шеше деймін. Тек қана биологиялық. Жас кезінде еркек болса, ол балаларын әйелімен тастап кеткен. Өздері өсіп, өздері сол шешесінің тәрбиесін алып, ол басқа жерде қаңғырып жүріп, бүгін мен баламды іздеп барам дейді. Жастық шағында қателік жіберген азаматтарға неге мемлекет қамқорлық көрсету керек деген кейде сұрақ туындайды. А бірақ та оның енді расында, егер де өзін өзі күте алмайтын жағдайына келгенде, олар тек қарттар үйін паналайды. Басқа жол жоқ, мемлекет оларды лақтырып тастай алмайды дейсіз ғой. Әлгі қыдырып жүрген уақытының зардабын қазір шегіп отыр қарттар үйінде. Бұған не дейсіз? Қазақ айтады,
бес саусақ бірдей емес дейді. Жаңа қарта үйінде орналасқан қариялардың бәрінің сондай мысалы жағдай бірдей емес. Біреуі өз еркімен барды, біреуі жаңағы жан-жағында жоқтықтан барды, екіншісін балалар апарып тастады. Мен бұл жерде көтеріп отқан мәселем балаларының жаңағы кейде келісімсіз немесе әдейі апарған адамдар жөнінде айтып отырмын. Қасаған апарған. Сондықтан еш уақытта адамға адамның мен ұстаз ретінде айтатын адамның өз үйінде белгілі жан қарттар үйінде Кенжеболат мырза жұмақты орнатып қойсын. Бес мезгіл тамағын берсін, төсегі аппақ жинап сүртіп отыр. Қанша болса өзінің үйінде шаңырағында отырған олға деген ықылас еш уақытта болмайды. Егер ол үлкен адам мейлі қария болсын, мейлі әжі болсын, қасына отырып, балаларымен бір мезгіл шүркелесіп, немересін бір іске қойып шай ішетін болса, ол үшін ол кісіге қарасудың өзі өлім төсегім дейді. Көрдіңіз бе, мәселе сонда. Осыдан бірнеше жыл бұрын осы мәселе көтерілгенде, кім екенін білмеймін, парламент депутаттарының біреуі айтты. Ата-анасынан безінгендерді жазалау керек деді, айыппұл салу керек деді. Шетелге шығармай қою керек. Жауапкершілікті жазаны күшейтсе, ертең олар да түсінеді деді. Мүмкін шынымен осындай радикалды әдісті енгізу керек шығар, не дейсіз? Мүмкін. Өткені ондай заң бар. Онда неге? Бірақ та мен сізге айтайыншы. Өзінің баласын ешқашан да сотқа бермейді. Мен мынаны қараңыз. Ешқашан да сотқа бермейді. Жақсы бермейді. Қазіргі заманға енді қараңыз. Енді тағы да Тілеген мырза. Міне бүгінгі күні біз Астанада тұрмыз. Иә, мегаполис үлкен Астанамыз. Бірақ та бар ғой, сонда тірі жетімдер отырған бар. Міне бүгінгі күні солар үйлерінен қашып бізге келіп орналасуға міндетті болып отыр. Неге? Міне баласы жұмысқа кетеді, келіні жұмысқа кетеді, немерелері оқуға кетеді. Ол кісіге әлгі гигиеналық памперсті кигізеді, пультті қолына беріп, ата бір бөлмеге қамап қойып, кешке дейін. Сіз кешіріңіз, мүлдем келмейді. Олар мен айтып отырмын, сіз бір нәрсені түсінбейсіз. Олар қашып кетіп бізге орналасып жатыр. Қашып кеткен бәрі бірдей қашып кетіп жатқан жоқ, сіз айтайын деген. Өз құқығы дейсіз ғой сіз, иә? Өз құқығы. Бүгінгі күні шыққан кім өмірсе не бермейді. Бірақ түсініңіз, сіз айтасыз жаңағы оның памперсті кигізіп пультті беріп жұмысқа кетіп қалады деп, олай деп айтпаңыз. Ол сосын айтады, мен әке шешемді асырап отырмын дейді. Қарттар үйінде сіздер солай істеп отырсыздар. Оларды үйіріп қоясыз, мына уақытта мына уақыт телевизор көресің, мына уақытта егер де сіз қарттар үйінде ешқашан қарттар үйінде жақсы, мен дұрыс қалмаса айтыңыздар. Қарттар үйінде мен қарттар үйінде болмасаңыз жағдай қаншалықты білесіз? 6 жыл бұрын болдым. 6 жыл бұрын болдым. Көргенді айтып отырмын. Жоқ, біздің қарттар үйінде сіз болған жоқсыз. Сіз болған жоқ, бірақ жаңғыз қарттар үйі сіздікі емес қой, басқа жерлерде бар. Мен бұрын қызмет істеген жерімде кезінде болғам, көргем. Сонда өзімнің бір жақын жолдасым басқа сіз сияқты директор болды, сонымен сөйлескен, мен көзіммен көргенімді айтып отырмын. Енді қараңыз, жаңағы мәселеге байланысты айтатын бір ғана тағы бір уәж, бұл қанша деген ананың атаның мейірімі деген, міне, ана көрген, ата көрген адамды қашанда біледі? Қарттар үйін болашақта жабайық дедік, иә? Жаңағы ата-анасынан безінгендерді, жағдайы болып тұрып, әдейі өткізіп саған азаматтар бар. Солармен қалай жұмыс жүргіземіз? Олардың ойын қалай өзгертеміз? Міне, осы тұрған жаңа сіз сұрақ қойдыңыз. Мен екі мәселені айтқым келеді. Бірінші, егер де біздің мынау жаңа халықаралық стандарт деген жиі айтып кетті, бірақ жалтақтап қарай беретін ештеңесі жоқ. Біз өз тәуелсіз ретінде өзіміздің заңымызды өзіміз қабылдау керек. Егер де сондай жастарға қолына мүмкіндігі болып тұр, әке шешесіне құрмет жасаған балалар заң жүзінде нақты қатты шара қолдану керек. Екінші, біз күнделікті тіршілік, мен ұстаз ретінде айтамын, мына бүгінгі жастардың, одан кейінгі жастардың құлағына құю керек. Әй, бұл болмайтын нәрсе. Мынау ата-ананың, біз батыс емеспіз. Әр отбасы да осы жұмыс жүру керек. Отбасы үшін осыны назар аудару керек. Оны бір күнде істелмейді. Мектептен, қала берсеңіз, балабақшадан бастап, кейінгі азамат болып қолына үйленіп, шаңырақ көтергенде айтылатын нәрсе. Сонда біз біртіндеп осы психологияны өзгертсек, сонда ғана қарттар үйі өзінен өзі кетеді. Сол кезде қарттар үйі керек болмай қалуы мүмкін бе? Жалпы бұл мүмкін нәрсе ме? Жоқ. Бұл кісі бос сөз айтып тұр ма, қарсыласыңыз? Бұл кісінің айтып отқаны мен Біріккен араб әмірліктерінде жетімдер үйде жоқ екен, қарттар үйде жоқ екен. Әлемде ең дамыған елдер. Бұл шығыста болмаған нәрсе, шығыс халқына тән нәрсе емес. Ол діни тәрбие ол мемлекеттерде бала туғаннан бастап басталады. А біз неге жүргізбейміз? Біз жүргізейік соны. Біз жүргізушіміз. Кім бізге тыйым салып отыр сонда жүргізуге? Тілеген мырза айтып отыр, жауып тастайық дейді қарттар үйін. Жауып тастау. Мен жауып тастайық деп айтқан жоқпын. Өзіміздің халқымызға жасаған бір мәселені айтып, Кенжеболат мырза,
қажеттігі болмау керек болашақты дедім. Екі сөзді іші шатастырмаймын. Қажеттілік болмау үшін ол жаңағы араб еліндей тәрбие бастау керек. Бастау керек. Кімізге бүгін шықтап отыр? Мен айтып отыр, мен өзім бастап жүрмін. Қалғандарды мен соған шақырып бастауға. Әркім өз отбасында бастаса, ешкім бастама деп жатқан жоқ қой деймін ба? Иә, иә. Бастамау керек, жүргізу керек тереңдеп соны жан жақты. Мемлекеттік деңгейде жүргізу керек сондай саясатты. Біз неге Еуропадан стандарт алу керек? Біз Азиядан да алып отырмыз. Соны Жапониядан да алып отырмыз, Кореядан алып отырмыз. Стандарт деген сөзден қашыңыз. Стандарт деген ұлттық болмыс, мемлекеттік ерекшелік деген мәселеге назар аударыңыз. Егер де стандарт деген ол бір вакуумсыз салып қоятын. Рахмет, рахмет. Осы жерде енді бірінші бөлімді қорытындылайық. Егер біздің ата-бабаларымыз көрсе айтатын шығар, мыналар енді біз үшін осыншама пікірсайыс жасады деп. Осындай болады деп біз ойламап дедік деген бір ойға келуі мүмкін де. Бірақ енді осында жақтаушылар отыр, қос тараптың. Сол кісілерге сөз кезегін берейік. Тілеген Мырзаның жақтаушыларынан баса, Кендай Мырза. Сіз енді Астана қаласы бойынша мерейлі отбасы байқауының жеңімпазысыз. Астананың атынан үлкен республикалық байқауға қатыстыңыз. Не дейсіз? Кенжеболат Мырзаға қандай сұрақ қоясыз? Бұл мәселені жаңағы негізін табу керек. Мына балаларға тоқтау беру керек. Егер де біз қазір осы дұрыс, осымен әкете берсек, жаңағы 7000 емес, біз 30-шы жылы сізге айтайын 11% еркек болады шал, 21% әйел адам болады. Біз қарт мемлекет болып кетеміз, қартайған мемлекет болып кетеміз. Егер де осының бәрін біз қазір жастарға, өзіміздің қоғамдарымызға үйретпесек, айтпасақ, көрсетпесек, ертең жаман халға жетеміз. Сондықтан менің айтатыным, қарттарымыз қадірлі, қарттарымызды біз құрмет етуіміз керек, бағалауымыз керек. Осындай жағдайға жеткізуіміз керек. Мысалы жаңа ата-аналарына енді келетін шығар балалары, сол кезде солармен сіздер бір идеологиялық жұмыс жүргізіп әңгімелесесіздер ме? Әкеп тастап алып кетіп жатқан азаматтар, жастар бар ма, жоқ па? 97% біздің тұрғындардың, міне мен өз мекеме туралы айтайын, ешкімі жоқ, жетім жесір адамдар. Соның ішінде міне 11-ші жылы бастап біз ақылы түрде балалар бар адамдар, бірақ жанұяда жағдайы жоқ, соларды қабылдай бастадық. Сол кісінің біреуі міне Халел аға, өзінің екі қызы бар, бірақ та өзі сол шешімге келіп, өзім мен сіздерден бөлек тұрсам деген. Ол неге? Ол ішкім ол кісіні үйінен қуған жоқ. Ішкім ол кісіге өз еркімен келді. Қазіргі уақытта мынау қоғамның жарасын ақырын жазу керек. Ол қоғамның жарасы. Басқа балама болып тұрған жоқ дейсіз ғой. Білуімше, жаңағы сіз айтқан өзі келген азамат Халел Ақсақал осы жерде отыр, иә? Иә, осы жерде. Сіздердің үйдің тұрғыны. Иә, тұрғыны. Халел ағамызға сөз берсек. Не айтасыз? Неліктен қарттар үйі керек деген позицияны сіз қолдайсыз? Сұрағыңыз болса, қарсы тарапқа Тілеген Мырзаға да сұрақ қойсаңыз болады. Сөз сізде. Өзім келіп, осыны көзіммен көріп, осы мекемеге келгеніме жарты жылдай болды. Қызымның үйі тар, 44 квадрат, екі баласы бар. Содан кейін ойладым. Тар жерде тұрғанша осы қарттар үйіне келіп тұрайын деп, өзім көрейін деп. Келген жерім жақсы, маған ұнады, кейде анда барып та жатып жүрем, бірақ барғанда сол жүретін орында болмай қалады. Тек үйдің тарлығы себеп пе? Жоқ, кейде қызыңызбен, мүмкін күйеу балаңызбен мінезіңіз келіспей қалған кездер болды ма? Қызыңыздан бөлек тағы бір балаңыз бар екен, Ресейде тұрады дейді. Иә, тұрады. Бұл үйден менде үй болған, бірақ одан айырылып қалдық. Банк алып қойды. А мына үй тар. Ешкім мені қуып жатқан жоқ. Ерейментауға да барып тұрдым. Көкшетауда да тұрдым. Сіз ақы төлеп тұрады екенсіз, иә, осы орталықта. Ал мына Тілеген Мырза айтып тұр, болашақта қарттар үйі болмайтындай жағдайға жетуіміз керек. Қажеттілік болмауы керек деп жатыр. Сіз не дейсіз? Несімен ұнайды сізге қарттар үйі? Әрине, енді үйден бөлек. Несімен ұнайды? Оны тиішті қанда, кейде ауырасың, сонда тиіштік керек. Кейде денсаулығың түзелгенде барам, анда да жатып, мында да жатам.
Сондай уақыттар бола береді. Бірақ бұл енді мемлекеттік мекеме болғаннан кейін қатаң тәртіп болады. Таңғы жетте тұру керек болуы мүмкін. Әскери тәртіптің элементтері де болуы мүмкін. Бар, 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 оның бәрін. Ұнай ма сондай тәртіп? Ұнайды, ұнайды. Не дейсіз Тілеген мырза? Мына Халел Ақсақал айтып отыр. Халел Ақсақалдың сөзін бір жағынан объектив жағын түсініп отырмын. Мен жаңа баласының үйінің тарлығынан бір үйде бәлшадан тұрамыз, содан кейін ауырғаннан кейін жағдайым болмайды деп құлық қажеттіліктен болған. Сіз барғаныңыз жарты жыл болыпсыз. Бірақ енді қараңыз Ақсақал. Мен мына мәселеге назар аударғым келеді сіздің. Уақыт өткен сайын, жақындаған сайын сіздің жаңа қызыңыздың баласын дейді қазақтар жиен дейді ғой. Жақындығы екі баланың бірдей деп қабылдаймын. Сіз ана жақта тұрғаннан кейін қанша деген үйдің ортадан сіз сырттай бересіз. Сіз қанша деген бір келетін қонақ сияқты ғана қабылдайсыз. Қазақтың керемет мақалы бар. Анаңның қадірін мекеге үш рет жеу арқалап апарасаң да ақтай алмайсың дейді. Иә. Yeah. Міне біз соны түсіндіруіміз керек. Егер де кезінде жаңа пәтерден айлық болса, басқа болса, егер сіздің қызыңыз Ресейде тұратын қызыңыз білмеймін. Уақытша қазіргі қиын жағдайда бара тұрыңыз. Сізге содан кейін біз жағдай жасап келесіз ортаңызға дейтін болса мен түсінемін. Егер осы бетте құтылғаным осы ма деп сіз жіберсе, онда балаларыңыздың болашақта үй алса, кеңірек үй алса қайтасыз ба? Жоқ, мына жер сізге жақын онап тұр ма? Жақсы болып тұр ма? Әрине қайта. Қайтасыз, иә? Қайтамыз. Ақылы түрде тұрғандардың барлығы жарты жылға ғана шарт отырады. Жарты жылға. Егер де айына қанша төлейді оқсыр шарт бойынша? 52400 теңге төлейді. Сол 52000 теңгеге үстіне тағы кішкене ақша қосып екі бөлмеде жалдауға болады емес па, иә? Болады. Бұның үші, меніңше бұл жерден әртүрлі факторлар бар. Баласының тарапынан талап болса, осы шіркін-ай, анау атам, әкем анау бөтен үйде жатыр-ау деп түн ұйқысы тойып болатын болса, мәселені шешуге болады деп ойлаймын мен. Ондай ұсыныс айтқан жоқсыз ба? Жоқ, айтқан жоқ. Неге? Жаңа сіз төлейтін айына 52000 теңге бар. Тағы үстіне ақша қосса үй жалдауға болады ғой. Онда сіз айт, неге айтқыңыз келмейді? Әлде олардан бөлек тұрғыңыз келе ме? Мында өзім сияқты кісілер бар, сол мен. Құрбы құрдастар бар дейсіз. Яғни солармен шүйіркелесіз. Мына Халел Ақсақалдың үйінде балалардың деген бұксіге деген құрметі ана балалық несі жетімсіз бе? Егер бұл кісі өз ортасынан, отбасынан кетіп ана қарттардың қасында отырамын дейтін болса, менің шешем жаңа айттым, оқсы еш уақытта шығады шыққан емес. 100 жасқа дейін ортамызда отырды. Маған мына жер көңілсіздеп өмір айтқан емес. Жақсы, рахмет. Енді келесі жақтаушыңызға сөз өзім берейік. Мұхиддин мырза, нағыз мына балалармен, жасөспірімдермен жұмыс істейтін республикалық балдәурен оқу сауықтыру орталығының басшысы, ұстаз, не дейсіз? Неге осындай халге жеттік? Қалай шешуге болады мәселені? Ақылы есебінде бар сонда тұрып отырмын дейді. Жалпы бұл менің ойымша, менің пікірімше. Ақылы дегенді тіпті жабу керек. Себебі бұл басқа ақсақалларымызға, басқа ұл қыздарға, басқа келіндерге бұл тәрбие болып кетеді. Жаман үлгі болады ғой. Жаман әдет болады. Осыған әсерленген жастарымыз қартайған қарияларымыздан шаршадық деп алып барып тастайды да, ақшасын өзіміз төлейміз дейді. Ал енді бұл ақсақалдар қай ақсақал болсын, жас болсын, үлкен болсын, қар кісі болсын, біздер балаларымыздың жаманын жасырамыз бәрібір. Бұл кісілер жасырады. Атана бала шағасы бар, қызы бар, баласы бар, қарттарды қабылдамау туралы шешім қабылдау керек. Үзілді кесілді бұған тоқтау қою керек. Және де мен осында жастар отыр. Біздің көптеген қарияларымыз келіннен зардап шегеді. Қыздары балдарын атанасына апармайды, келіндері балдар апарады. Олай болған болса, біз қыздарға имандылық жолды үйретуіміз керек. Едес Кенжебот мырза, ақылы бөлім керек жоқ дейді. Атанасын балалары әкелсе, балалары тірі болса алмау керек дейді. Осындай ұсыныс беруге бола ма? Біріншіден осы 11-ші жылға дейін бізде ақылы төлем түрі болған жоқ. Барлығы мемлекеттен қамтамасыз етілді. Соның ішінде балалары бар да, жоғы да сол тарапта болды. Ақылы бөлім неге енгізілді және қашан? Ақылы бөлім ол мынау қоғамда сондай адамдардың саны көбейіп бара жатыр. Барлығы депутаттарға да барады, әкімшілікке де барады. Менің панам жоқ, мені бір жерге орналастырыңдар, мен жетіммін деп барады. Сол кезде қазіргі уақытта егер де бала шағасы болса, тек қана сонда ғана ақылы төлеп тұратын мүмкіншілігі бар. Бірақ та бұрын айтып отырмын ғой, бұрын ақылы төлемі деген жоқ болды. Соның ішінде
зейнетақы алған күні мен алғыда өзімнің интервьюімді айтып отырым. Біздің мекеменің маңайы иномарка машинаға толып кетеді. Үйткені қалай да болса, сол үйткені ақы төлемейді, ештеңеге ақшасын жұмсамайды. Сол студент немересіне, жиеніне не болмаса, алғы арақ ішіп жүрген баласына да береді. Зейнетақысын береді ғой. Зейнетақысын береді. Үйткені алғы аю баласын аппағым дейді, кірпі баласын жұмсағым дейді. Сол баласы үйінен қуып шықса да. Осы мәселеге байланысты жақында парламент мәжіліс спикері төрағасының орынбасары Дариға Нұрсұлтанқызы айтты. Оларға бермеу керек. Оданша сол есеп шотында ақша жиналып, кейін өмірден қайтқан кезде қолдануға болады, болмаса ол ақша мемлекетке қайтып келуі керек деді. Осыған байланысты не дейсіз? Да, расында да барлығы үкіметтен болғанда әлгі ешкім ештеңеге ойланбайды. Қайдан тамақ жейім, қайдан киім киім, барлығы тек... Бірақ жаңа Мұхиден мырза айтқандай жағдайы бар жас қыз жігіттердің көбісі. Жаңағындай келін саясаттың құрбаны болып жүрген кейбір азаматтар. Ақшамыз бар, апарып жатқызамыз. О жөнінде мен айтамын. Керемет деген ойға келуім керек. О жөнінде мен айтамын. Жаман тәрбие болады ол. Осы көп келіп атқан адамның барлығының біз тарихын білеміз. Сіз қалай, қай жөнінде келіп отырсыз? Өйткені бұл біздің мекемеге түсу оңай емес. Ол үшін әлгі біздің әлгі сабез дейміз ғой, қазіргі әлеуметтік басқарманан бір ай бойы зерттейді олар. Қандай жағдайы, семья жағдайы, балалары бар ма? Е, арнайы комиссия құрылған, солар зерттеп, содан кейін ғана бізге жолдама береді. Жақсы, рахмет. Осында Мұрат мырза отыр, Кенже Болат мырзаның жақтаушысы. Қандай сұрақ қоясыз, неге пікір айтасыз? Ата-анамызды жаңа қарттар үйіне тапсырмаймыз десек, анау кісі жаңа міне бесікте демекші, бесіктен бастап қазір міне тәуелсіздік пе? Ұлттық тәрбиені, жаңа ұлттық құндылықтарымызды бесіктен бастап соның санасына егуіміз керек. Міне сонда барып, сөйтіп барып бірте-бірте міне анау ой санамызды жетілдіріп, ой санамыз толымыз, сол кезде қарттар үйіне біз ешкімді апармайды. Ал бір күн осы бір 4-5 жылдың ішінде іші шешілмейді. Ондағы жұмысты тереңдету керек, ғылыми зерттеу зерделеп күшейту керек дейді. Ағамыздың ойы менікімен сәйкес келіп отыр. Бұл кісі маған басында бұл кісіні бас қоймай келген, сіз жақсы өтті ғой, соның арасында сіз мықтырақ отырсыз. Бұл кісімен өте келісемін. Бұл кісімен келісетін жаңағы моральдық тәрбие, адамның ең бірінші жастардың психологиясын өзгерту деген анау кез келген заңға келмейтін бір ішкі дүние сөйлеп тұрмаса, ішкі жүрек қабылдап тұрмаса, оны шекесінен әгі балғамен ұрсаңыз да кіргізу қиындау болады. Заң керек, сіз дұрыс айттыңыз. Өйткені қазақтың анау 18-ші ғасырда, мен тарихшы ретін бір ауыз қосып кетейін, жет жарғы деген тәуке ханның заманында қабылданған заңда былай деп жазылған: жетім бала егер кәмелетке толмаса, оған әке шешесі болмаса, жауап беретін соның туыстар деп міндеттеген. Иә. Көрдіңіз ба? Тіпті әке шешенің былай қойғанда туысы міндеттеген. Анау 18-ші ғасырда. Ал біз қазір оны туысы жайына қалдырып отырмыз. Қазір біз балалар туралы айтып отырмыз. Туған баласы, туған келіні, немересі жөнінде айтып отырмыз. Қазір кішкене мынау ой пікір өзгеріп кетті. Сіздер ойламаңыздар, 320 адамның барлығының балалары бар, соның барлығын апарып тастаған. Солардың ішінде жетім, жесір, жалғыз басты қалған адамдар қайда кету керек сонда? Кенже Болат мырза, жаңа сіздің 320 адамыңыздың мейлі 20-сы жаңағы машина біліп барсын, оның өзі үлкен қайғылы тағдыр деп айтар едім. 20 қадақ барсын. Трагедия қоғамыңыздың жарасы деп мен ең басында айттым ғой. Бірақ оны бір күнде емдейтін емші жоқ. Жақсы мырзалар, осы жерде келсем, бір жылда емделеді деп мен айтып отырған жоқпын. Енді осында сарапшыларымыз отыр, сол кісілерге сөз кезегін берейік. Парламент сенатының депутаты Жабал Ерғалиев мырза отыр. Не дейсіз? Сіздің пікіріңіз. Біз қазіргі мәселені талқылауда менің ойыма, біз өзіміздің өзен көлдерімізді лайлап алдық та, тұнығымызды лайлап алдық та, енді соны қалай тазартамыз, содан қалай таза су ішеміз деген проблемамен айналысып отырмыз. Бұл арада заманды да, қоғамды да, кешегі өткен кеңестік кезеңді де кінәлаудың қажет жоқ. Заманды адам биледі ме, адам заманды билеу керек еді. Біз сол адам баласы өзіміздің санамызбен, өзіміздің ақылымызбен, өзіміздің ойымызбен, өзіміздің парасатымызбен сол өзіміздің заманымызды біле алмадық. Енді келіп соның міне кесірін тартып отырған жағдайымыз бар. Бұл арада Кенжеболат мырзаның мекемесі үлкен сауапты іс атқарып отыр. Және де мен сол Кенжеболат мырзаның жанына еріп келген мына ақсақалдың сағын сындырғым келмейді. Осы арада менің көкейіме бір ой қонып отыр. Егер осы кісінің орнына
anası bolsa, ol kızlar özünün anasın olay aparmas et. Sonuçtan da ertede bizden ülkendörümüzden yer adamdardın özünün ayelinin altında Allah Teala olsa ayelinin altında ala gör. Osı kemprimnin altında ala gör degen siyakta tileuinin özü bizden ulttun kerimet ulluğun kemengerliğin görsetet. Sonuçtan bu arada men jañağı aksakaldın özünde onun kızlarında eşkanday kınalağım kelmeyt. Galımdarımız var, ziyalı kavmımız var. Елдің үлкендері бар, ақжаулықты аналарымыз бар, отбасындағы тәрбиені. Баланың ата-анаға деген мейірімін, ата-ананың балаға деген мейірімін, қайырымдылығын тәрбиелеу мәселесін біз ұмытпауымыз керек. Жақсы, рахмет. Келесі сарапшымызға сөз берейік. Қазақстан Республикасы президенті жанындағы әйелдер істері және отбасылық демографиялық саясат жөніндегі ұлттық комиссияның мүшесі отыр Камал Әбілқасымқызы. Сіз не дейсіз? Қазіргі кезде әлемде халқының саны 7%-дан асқан кезде 60-тан асқан адамдардың саны ол қарт адамдар көп ел болып саналады. Қазақстан сол межеден өтіп кетті. Қазір біз қарт адамдар көп елдер қатарына жатамыз. Соған байланысты біздің үкіметте қарт адамдардың жағдайын жақсарту жөнінде жоспар ойластырылып жатыр, бағдарлама дайындалып жатыр. Еңбек және халықты әлеуметтік қорғау министрлігі бұрынғы істеп тұрған кезінде осындай тапсырма алған болатын. Менің бірінші тілеген мырзаға бір сұрақ қойғым келеді. Ол кісі Евразия университетінің профессоры екенін білемін. Жалпы 100 рет айтқаннан бір рет көрген артық дейді қазақта. Сіз студенттеріңізге жақсы тәлімді сөздер айтып жүр екенсіз. Оған рахмет. Ал сол студенттеріңізді қарттар үйіне ертіп апарып көрсеттіңіз бе? Жақсы, айтайын. Мен өзім ертіп апарғам жоқ, бірақ біздің университетті қалыптасқан дәстүр бар. Жыл сайын күлтегін күні 23 мамырда біз университет күнін тойлаймыз. Сонда міндетті түрде барып, біздің балалардың баратын жері қарттар үйі, сосын жетім балалар үйіне барып тұрады. Сондықтан да ол мен айттым ғой, енді мүмкін өзімер, бірақ мұғалімдер бар. Біз оның қарым-қатынасымыз, көзқарасымыз тұрақты деп айту моменті толық. Мен сұрағыма жауап алдым. Мен бірақ сіз шешендік оқыту болғаннан кейін шешендік өнеріңіз өте жоғары. Сіз соны алып барып тілек айтқым келеді. Балалардың көзін шұқып тұрып айтыңыз. Тілеймін соны. Қабылдаймыз. Оны жасаймыз. Екіншіден Кенжеболат мырза осы мәселені күнделікті көзімен көріп жүрген кісі. Бұл мына нақты өмірді көріп жүрген кісі. Сондықтан бұл кісі бізден көріп проблеманы тереңірек білетті ойлаймын. Ешқашан революциялық жолмен мәселені шешуге болмайды. Эволюциялық жолмен шешу керек. Камал ханым, мен сіз осы комиссияның мүшесі ретінде, жаңа отбасым тобының жетекшісінің орынбасары ретінде заңдық негізде ұсыныс бере алатын институттың өкілісіз ғой. Әрине енді тәрбие тал бесіктен дейміз, әр отбасыда тәрбие жұмыстары жүру керек, рухани байланыс болу керек дейміз. Бірақ қазіргі заманда нақты қатаң бір механизмдер болу керек секілді. Мүмкін шетелге шығармай қояйық, ата-анасын қарттар үйіне апарып тастап, Түркияға, Эмиратқа барамыз, шығармай қояйық, шектеу қояйық, айыппұл төлейік. Сондай нақты механизмдер болған кезде әлі де болса түсінбей жүрген жастар мүмкін ойланатын шығар. Сондай ұсыныстар беруге бола ма мемлекеттен кейде? Аюға намаз үйреткен таяқ деген ғой. Қазіргі кезде мысалы алимент төлемей қашып жүрген әкелерді шетелге шығарып қоймайтын шаралар қолданылып жатыр. Мүмкін бұл да болатын шығар. Жаңағы үкіметтің қарастырып атқан бағдарламасында мүмкін сондай шара болатын да шығар. Енді ол жұмыс істеліп жатқан құжат, сондықтан ондай бар. Рахмет, рахмет пікіріңізге. Біз енді бағдарламаны қорытындылауымыз керек. Бізге берілген уақыт аяқталды. Кенжеболат мырза, бағдарламаның соңына тақадық. Көзқарасыңыз, ойыңыз өзгерді ме? Мүмкін шынымен қарттар үйі керек емес шығар. Бүгінгі күні айтып отырмыз ғой, қарттар мен мүгедектер үйі деген өзі қоғамға үрей туғызады. Қазіргі уақытта біз 8 түрлі әлеуметтік қызмет көрсетіп отырмыз. Соның ішінде әлеуметтік медициналық, әлеуметтік ұйымдастыру, әлеуметтік правалық сондай қызметтер бізде өте көп. Соның ішінде келешекте бұл қарттар емес әлеуметтік қызмет алу орталығы болу керек. Сонда қоғамның да кішкене көзқарасы өзгереді. Бірақ та енді былай қарасақ, оны міндетті түрде жабу керек деген, ол өзімен өзі жойылу керек.
тәрбиенің арқасында болашақтың ішіндегі дүние ғой. Я, ол. Жаңа сіз айтқандай орталықтар Грекия мен Испанияда бар екен. Мысалы 2002 жылдан бері Дания мүлдем қарттар үйін салмайды екен. Кішігірім 15-20 адамдық тұрғын үйлер, тұрғын үй аумақтары бар екен. Біз шетелде барып көріп келдік. Онда бізде 300, 400, 500 орындық ондай ғимараттар жоқ. Онда көп болса 150 орындық. Сонда әлеуметтік қызмет алу орталығы. Оған жетімдер де барады, оған баласы барлар да барады, бірақ олардың барлығы ақылы түрде. Және страховка, әлгі сақтандыру полюсы арқылы жүреді. Сақтандыру полюсы арқылы сонда барып... Яғни ойыңызды қорытындылағанда қарттар үйі қазір қоғамға керек. Керек. Жақсы, рахмет. Сіз не дейсіз? Ұстанымыңыз өзгерді ма? Менің ұстанымым өзгерген жоқ. Өйткені мен бірден дұрыс, мені көрермен дұрыс қабылдасын, қарттар үйін бүгін жауап таста деген мәселе мен қойып отырған жоқ. Өйткені жаңа 60-тан астам қарттар үйіндегі 7000 Кореяның тағдыры мен үшін оған бейтарап қарай алмаймын. Оларды сол тағдырдың жазуымен сонда тұрғаннан кейін оны біз мойындауға тиістіміз. Мына жаңа басында мына Кенжеболат мырза айтты, бізде өкінішке ол кісі ойлайды айтқан жоқ, өсіп келе жатыр деді. Балалар қарттар үйіне апарады. Адамдардың санын. Мен тілегім керісінше ол азайып бірте-бірте сол тоқтаса екен. Яғни азайса екен. Оны мына ұрпақ түсінсе екен деп айтқым келеді. Жақсы, рахмет. Енді сіздерге қысқа нұсқа үш сұрақтан қоямын. Соған иә жоқ деп немесе бір ғана сөзбен жауап берсеңіздер. Тілеген мырза, Құдай бетін аулақ қылсын. Бірақ дегенмен әлдеқандай жағдай болып, келін балаңыз бөлек тұрғымыз келеді десе, қайтесіз? Мен қарсы болмаймын. Екінші сұрақ. Жалғыздыққа душар болған туыс немесе көршіңізді өз қолыңызға алар ма едіңіз? Егер де жағдайын қиындығын көріп тұрсам, мүмкіндігім болса, мен көмектесуге дайынмын. Үшінші сұрақ, сіз қарттықтан қорқасыз ба, жоқ па? Бұл өмірдің заңы. Қалай болған уақытта қашан да келеміз, оған қорқудың қажеті жоқ. Оған сонда бір психологиялық дайындықпен келу керек деп ойлаймын. Жаңа айттыңыз, егер келін балам бөлек тұрса, бөлек тұрайық десе, жеке тұруға қарсы болмаймын деп. Олай болса қарттар үйіне баруға келісер ме едіңіз? Құдайға шүкір, жоқ, мен келіспеймін. Мен егер қарсы болып тұр, қалай өзім қарттар үйіне барам? Менің Құдайға шүкір қызым менен келінімнен басқа балаларым бар. Мен тәуба сенімдімін, қалада сыртта қалмайтынмын. Құдайға шүкір. Кенжеболат мырза, сіз қарттар үйі керек деп шырылдап тұрғаныңыз сол жерде қызмет істеп басқарғандықтан ба, жоқ? Жоқ, мен жұмыссыз қалам деп қорқып тұрған жоқпын. Бірақ та сол қазіргі уақытта сол жетімдер мен жесірлерді, сол қарт самасы келмейтін қарт адамдарды күтетін орталық болу керек. Екінші сұрақ, қарттар үйінде өзіңіздің жақындарыңыз бар ма, жоқ па? Жоқ. Үшінші сұрақ, қарттар үйін сіздің алдыңызда 40 жыл басқарған ағамыз соңғы күндерін осы орталықты өткізіпті. Иә. Қартайған шағыңызда сізде қарттар үйінде боламын, сол жерде соңғы күндерімді өткіземін деп ойламайсыз ба? Алла біледі. Рахмет. Жекпе-жек болғаннан кейін жеңетін тарап, жеңілетін тарап болады. Кім жеңді, кім жеңілді, кім шешендік жағынан пікірсайыс жүргізу жағынан мықты болды, кім әлсіз болды деген сұрақты мен қос сарапшыға қойғым келеді. Не дейсіздер, Жабал мырза? Объективті түрде айтайық. Жеңгенде жеңілгенде жоқ қой деп ойлаймын. Тілеген мырза да өзінің позициясын дәлелдеп шықты. Кенжеболат бауырымызды өзінің позициясын... Сіз тең-бе-тең болды дейсіз, е? Тепе-тең болды. Жақсы, рахмет. Камал ханым, сіз не дейсіз? Әрине, Тілеген мырза ол студенттердің алдында дәріс оқып жүргендіктен шешендік жөнінде дауласуға болмайды. Бірақ өмірден көрген ойын тұжырып, жақсы айтып, дәлелді жеткізе білген Кенжеболат мырза да жақсы айтты деймін. Сондықтан мен де екеуіне бірдей баға қоярмын. Сарапшылар тең-бе-тең дейді, ал егер бір жақ жеңді, бір жақ жеңілді деп шешсе, ол көрерменнің өз еншісіндегі нәрсе деп ойлаймыз. Жекпе-жекте қарттар үйі қажет пе, жоқ па деген сауалға жан-жақты жауап табуға тырыстық. Қай аргументтің өміршеңдігін әрине уақыт көрсетеді. Зерттегіштер 1950 жылы жер шарының әрбір 30-шы тұрғыны ғана 60 жыл өмір сүргенін, ал қазір бұл көрсеткіш 3 есе артқанын айтады. 2050 жылға қарай планетамыздың 20% тұрғыны қарт кісілер болады деп те есептеп қойыпты. Кім біледі? Біздің айтар қариясы бар үй қазына, бар мейірімін беріп, бәйек болып өсірген ата-анамыздан алыстамайық ағайын. Әкені құрметтейтін ұлдардың қашанда қамқор қыздардың атыне сыйлаған ибалы келіндердің қатары көбейсін деп тілейміз. Жекпе-жек бұл дала заңы жоқ, бүгінгі эфирдің де заңы. Келесі аптада кездескенше.